Қайырлы күн, қадірменді жыр сүйер қауым! Қазақтың қара өлеңін күйе тұтқан, жүрегінің түбінен қайнап шыққан асыл жырларымен қалың жұртшылықтың махаббатына бөленген Мұқағали Мақатаевтың шығармаларына арналған «Мұқағали – мәңгілік ғұмыр» атты әдеби сазды кешімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Мұқағали Мақатаев 1931 жылы 9 ақпанда Алматы облысының Нарынқол ауданындағы Қарасаз ауылында дүниеге келді. Әкесі Сүлеймен осы өңірде колхоз ұйымдастырушы болды. 1941 жылы майданға аттанып, содан оралмады. Шешесі Нағима қарапайым шаруа адам еді. Мұқағалидың тұңғыш өлеңі 1948 жылы Нарынқол аудандық «Советтік шекара» газетінде басылды. Мұқағали поэзиясы – таңғы шықтай мөлдір поэзия. Ақынның «Дариға жүрек», «Аққулар ұйықтағанда», «Өмір дастан», «Ата мекен», «Райымбек» атты кітаптары жарық көрді. Бүгінгі жыр кеші – ақынға деген құрметіміз. Отан, Отан, сен болмасаң нетер ем? Мәңгілікке бақытсыз боп өтер ем. Өмірден бұл өксуменен өтер ем. Жалғыз мекен Отаным деп тайға таңба басқандай жазып кеткен ойлары бүгінгі, болашақ ұрпақтың бәріне айтылған ақыл өсиет. Бұл сөздерді әрбір қазақ жүрегіне үкі етіп тақса, елім дейтін азаматтар сөнбейді. Ерім дейтін ел болмаса, елім дейтін ер қайдан болады деген нақыл сөз осыдан қалған екен. «Елім менің» өлеңін оқитын Меңдібаева Назгүл. «Елім барда», Мұқағали Мақатаев. Не сыйлайды, не береді келер күн? Не де болса тірі тұрсам, көрермін. Желідегі құлынымын мен елдің, көгендегі қозысымын мен елдің. Не сыйласын, несін берсін ел маған? Тұрсақ екен елім де аман, мен де аман. Таулар менің таусылмайтын бақытым, ал ырысым ұлан ғайыр кең далам. Не істеймін алтын, гауһар, жақұтты? Оларды іздеп өткізбекпін уақытты. Мен бақытсыз бола қоймаң сірә да. Туған елім болса екен бақытты. Дәнеңе де сыйламасын келер күн. Сый көрмей ақ суалармын, сөнермін. Туған елім тұғырында тұрса екен, әрі қарай, әрі қарай көрермін. Мұқағали Мақатаев, «Ана, сен бақыттысың». Ана, сен бақыттысың, жыламағын. Жай түсіп жатсаң да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін мен, өзіңдей асылдамын. Таусылып өз өзіңнен шашылмағын. Байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа. Өзім кепіл тозба, тот басып тозбасыңа. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, ана деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді. Аспанға жазсам сенің есіміңді. Ана, сен бақыттысың, тербете бер құба талдан иілген бесігіңді. «Ғашықпын», Мұқағали Мақатаев. Ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға. Мен болмасам болайын сол аман ба? О, тәңірім, неткен жан қайырылмайтын? Жүрегі еттен бе, әлде қоладан ба? Ғашықпын, қайтып оны жасыра алам? Бір алтын оның әр талы шашы маған. Сағынайын, таусыла сағынайын. Сағынышқа жаралған ғашық адам. Шарықтап қолым жетпес көкте күнге, ақ қанат құсым менің кеткенің бе? Шарқ ұрып бар ғаламды шыр айналып, мәңгілік сені іздеумен өткенім бе? Сарғайған сағынышты басып толық, бар үміт, бар сенімді шашып болып, өтермін сірә да мен бұл өмірден, мәңгілік қалармын мен ғашық болып.